Қостанайда көп қабатты үйлердің қабырғасы Абайдың алып бейнесімен безендіріліп жатыр. Мұндай суреттер Абай даңғылындағы 28 үй мен Баймағанбетов көшесіндегі 162 үйге салынған. Бұл кескіндемелер ұлы ақынның 175 жылдығын орай қостанайлықтарға жасалған тарту. Қаржы бюджеттен бөлінген, суретшілер өз туындыларында қазақтың біртуар перзентінің болмысын беруге тырысқан. Алдағы уақытта орта ғасыр ойшылы Әл-Фараби, ұлы ағартушы Ыбырай Алтынсарин және екінші дүниежүзілік соғыстың батыры Султан Баймағанбетовтің де бейнелерін кескіндеу жоспарда. Люди реагируют очень положительно. Біздің бұл туындыларымызға жұрттың көңілі түзеу, оларға ұнайды. Әлеуметтік желілерде көптеген жылы лебіздер айтылып жатыр. Еңбегіміздің тұрғындар тарапынан оң баға алуы біз үшін ең басты жетістік.